армысыздар кымбатты бүгүнкү бейне дәрисимизге катышуучулар бүгүн энди алаш жобасы аясында биздин семей қаласындағы облыстық абай атындағы кітапхана өздеріңізге белгілі алаш жобасын арнайы жалғастырып келе жатыр. Бүгүн энди арнайы тағы да өздеріңізбен бірге тағы да бір бейне дәрісімізбен жалғастырма қойдамыз. Бірден енді эфирдің басында ескерте кетейік, қазіргі зумның уақыт шектеуіне байланысты біз жарты сағаттан екі уақытқа бөлдік. Бірінің бірінші жартысы, енді екінші жартысының сілтемесі де жіберілген болатын сіздерге. Сонымен енді бүгінгі біздің тақырыбымыз Мағжан Жұмабаев атамыз және оның ғылыми және саяси аудармалары Мәскеудегі шығармаларына негізделмек. Одан кейін бүгінгі біздің арнайы алаш жобасында бізге бүгін онлайн өзінің дәрісін оқып беретін Мырзағали Абай Мырза, Әлихан Бөкейхан атындағы ғылыми зерттеу институтының ғылыми қызметкері, Қазақтың алғашқы баспасөз мен оқуларын зерттеуші. Бүгін бізге енді арнайы Абай кітапханасының сұрауы бойынша арнайы уақытын бөліп бізбенен байланысқа шығып жатыр. Абай Мырза, сөз кезегі өзіңізде. Ассалаумағалейкум. Армысыздар, дауыс жақсы етіліп тұрса, біз бастай берсек. Дауысын естіліп тұр. Слайд көрініп тұр, да? Көрініп тұр, иә. Иә, армысыздар, қадірлі күн, тыңдармандар, көрермендер. Биыл өздеріңіз білесіздер, Мағжан атамыздың 130 жылдығы мемлекет көлемінде әртүрлі шаралармен өтіп жатыр. Соған да өзіміз бір кісілік үлесімізді қосу мақсатында Мағжан атамыздың Мәскеуде оқыған кездегі шығармашылық жұмыстары қалай болды? Сонымен бірге Мәскеуде Күншығыс баспасында істеп жүрген кезде бұл кісі қандай кітаптарды немесе оқулықтарды аударды, жазды, құрастырды, сол туралы қысқаша өзіміздің дайындаған слайд түріндегі материалдарымызбен таныстырып, сіздермен бөлісуді жөн көріп отырмыз. Ең бастысы мұнда ең бірінші Мағжан атамыз білеміз, ең алғашқы өлеңдерін мынау қазақтың ең алғашқы тұңғыш журналы деп аталады, Айқап. Слайдта көріп тұрсаңыздар, сол Айқап журналының екінші саны. Бұл журнал 11-ші жылдан 15-ші жылға дейін жалпы 88 саны шыққан. Соның екінші санынан бастап бұл кісінің өлеңдері жариялана бастайды. Мысал ретінде мына көріп тұрғандарыңыз сол Мағжан атамыздың өзінің жатыр деген өлеңі мысал ретінде мында айтады ол кісі: басқа жұрт аспан көкке асып жатыр, кілтін өнер білім ашып жатыр, бір ай бір жұлдыз бір күн боп жалтырап көктен нұрын шашып жатыр дейді. Ең соңында айтады: мінекей қазақ солай бітіп жатыр, күннен күн артқа қарай кетіп жатыр, сезінбей өз өлгенін өзінікін аты өшкір оқығандар нетіп жатыр дейді. Былайша айтқанда ел жұрт өнер білімге ұмтылып жатқанда біздің қазақ оқығандар одан қағыс қалып жатыр, соған біз ұмтылуымыз керек дейді. Бұны жай беташар ретінде айтып жатырмын. Одан кейінгі ол кісінің шығармашылық жолы тағы да бұл қазақ тарихындағы ең бірінші жалпы ұлттық басылым. 13-ші жылдан бастап 18-ші жылға дейін жалпы тоқтаусыз 266 саны шыққан. Соның алғашқы сандарында бұл кісінің өлеңдері жарияланған. Мысал ретінде міне бір екі мысал ретінде қойдым. 5-ші нөмірісінде Қазақ газетінің туған жер өлеңі бар. Мысал ретінде мынау туған жер өлеңі. Мына жақта 7-ші нөмірлі санында Орал тауы деген өлеңі ол кісінің атақты. Осы шығармашылары, бұл ол кісінің ақындық қыры. Кейін сол жинағы Шолпан ретінде жарық көргенін білеміз. Сосын ары қарай өзінің ізденіс жолдары жалғасты. Енді мына мәліметпен де бөлісе кетуді жөн көріп отырмын. Бұл Бостандық туы газеті деп аталады. Бұл Бостандық туы газетін сол кеңес үкіметі орнаған жылдардың алғашқы жылдарында осы Қызылжар қаласында, қазір Петропавл қаласында осы Мағжан Жұмабайұлының бастамасымен 22-ші наурызда алғашқы саны жарық көрген. Мысал ретінде қарап отырсақ, бұнда жаңа Қазақ газетінің логотипі, нышаны бұл Бостандық туы газетінде де көрініс табады. Үстіндегі Қазақ газетінің логотипі, астындағысы сол Бостандық туы
газетінің логотипі. Және бұл газетте де ол кісі өткір мақалалары жазып, сол қазақ халқын өнер білімге талпындыру, басқа жұрттармен теңестіру туралы мәселелерді көтерген. Бұл енді ол кісінің ақындық қыры емес, мынау ағартушылық. Ағартушылық сонымен бірге аудармашылық қырларыменен қазір тағы да танысамыз. Енді ары қарай ол кісі не істеді дегенде 22 жылдан бастап Ташкентке жұмыс бабымен келеді. Ташкентте жүрген кезде мына көріп отырғандарыңызда Шолпан және Сана журналдарында қызмет істейді. Мына көріп отырғандарыңыз мінекей Шолпан журналы, Шолпан жұлдызын салып осындай шығарған. Бұл журналдың ішінде ол кісінің Батыр Баян деген атақты поэмасы бар. Сол жарияланған болатын. Мысал ретінде мына көріп тұрғандарыңыз мына ортасындағы сол Батыр Баянның ең бірінші баспа бетіне шыққан түрі. Жүрегім мен зарлымын жаралыға, сұм өмір абақты қой саналыға. Қызыл тіл қолым емес кісендеулі, сондықтан жаным күйіп жанады да деп ары қарай кете береді. Бұл осы Мағжан атамыздың Ташкенттегі шығармашылығы болды. Енді ары қарай не істейді дегенде, сол 22 жылдың соңына қарай бұл кісі Мәскеуге қарай жол алады. Мәскеуге барып әдебиет институтында өзінің білімін жалғастырады. Және сол Ташкентте жүрген кезде алғашқы оқулықтарды жазуға атсалысады. Мысал ретінде мына жерде педагогика оқулығының бірінші баспасы Орынборда басылған, Ташкентте басылған екінші баспа нұсқасы және бастауыш мектепте ана тілі деген тағы да бір оқулығы бар. Мағжан Жұмабай атамыздың шығарған. Бұлар осы біреу Орынбордан педагогиканың бірінші басылуы, екіншісі Ташкенттен, үшіншісі мінекей жаңағы тағы бір кітабы бастауыш мектеп ана тілі. Ол да Ташкенттен басылған. Мыналар сол кітаптардың бірінші беттері. Енді жаңа айтып жатырмыз, сол 22-23 жылдары сол Ташкентте жүрген кезде Қазақ-Қырғыз институты деген болған. Сол институтта ол кісі жұмыс істеген. Мынау сол институттың сыртқы көрінісі. Мынау сол Қазақ-Қырғыз институтының оқытушылар құрамы. Бұл жерде астында да жазылып тұр, Қазақ-Қырғыз институтының оқытушылары деп. Мына жерде екінші қатарда Мағжан атамыз отырған, мына артында тұрған кісі Кәрім Жәленов деген кісі, батыстың кісі. Бұл кісі де сол математика оқулықтарын жазған. Мына шығыстың кісі Файзолла деген кісі, жаңа геология оқулықтарын жазған. Сол кісілермен бірге Халил Досмұхамедов бар, сол кісілермен бірге жұмыс істеген еді. Сосын жаңа айтып жатырмыз, сол 23 жылға қарай бұл кісі Мәскеуге оқуға кетеді. Мына жерде салыстырмалы кесте берілген. Бұл жерде 17 жылы желтоқсанның соңында Алашорда автономиясы құрылып, Алаш орда үкіметі жасақталған білеміз. Соның құрамында оқу комиссариаты деген болған. Соның басқарушысы Ахмет Байтұрсынов болады. Орынбасары ретінде 4 адам аталған. Және кейін Алашорда таратылғаннан кейін, кеңес үкіметіне қосылғаннан кейін 23 жыл және 26 жылдарда осындай оқу комиссариаты болған. Сол кезде де жұмыс істеуші мынау ұжымы дейміз, сол ұжым өзгерген жоқ. Былайша айтқанда олардың алаш идеясы, мына ұлтқа деген бір либералдық бағытты ұстану, демократиялық принциптерден ауытқымау жағы осылай сақталған болатын. Енді мына жерде қарап отырсақ, жаңа 23 жылы Мәскеуге оқуға барды дедік. Сол кезде Мәскеуде Күншығыс баспасы деген баспа жұмыс істеп тұрған. Ол баспаны басқарып тұрған мына стрелка көріп тұрсаңыздар, Нәзір Төреқұлов деген кісі. Нәзір Төреқұлов деген кісі Мағжаннан мөлшермен бір жас үлкен ғой деймін. 92 жылғы 1800 ненікі оңтүстік Түркістан аумағынан туып өскен, сол жақта 22 жылдан бастап 28 жылға дейін Мәскеуде Күншығыс баспасын басқарған кісі. Сол баспадың бастығы. Былайша айтқанда сол баспаны басқарады. Ал Әлихан Бөкейхан болса сол баспада жұмыс істейді. Сонымен бірге Мағжанды да осы баспаға жұмыс қалады. Бұл 23-тен 27 жылдарға дейінгі аралық болатын. Жалпы алғанда осы үш кісі сол мезгілде Мағжан Мәскеуде болды. Бұл кісілер де Мәскеуде болды. Бірге бір баспада жұмыс істеді. Күндіз де, түнде де қазақ балалар үшін, қазақ халқы үшін оқулықтар дайындады. Түрлі саяси немесе тарихи аудармаларды аударып халыққа ұсынып отырған болатын. Енді Мәскеудегі шығармашылық қызметін Мағжанның 6
Неге? Жаңа шығармаларын бөлекке бөліп қарастыруға тырысқан болатын. Мен бірінші оқулықтар туралы, екінші әдеби аудармалар ол кісінің, сосын үшінші педагогикалық басылымдар, сосын коммунистік партия жарғылары мен қаулылар туралы. Бесінші шаруашылық тұрмысқа қатысты кітаптар, алтыншы тарихи кітаптар. Біз білеміз, Мағжанды көп жұрт жалпы қазақ халқы ақыны ретінде біледі, аудармашы ретінде біледі, бірақ соның ішінде қандай кітаптарды аударды немесе оқулықтарды дайындады, шаруашылыққа қатысты кітаптарды аударды ма немесе жазды ма деген сияқты мәселелерді қарастыратын боламыз. Енді ең бірінші ол кісінің ең бір алғашқы оқулықтарын сәтті шыққан оқулықтарының бірі ол күркіреу найзағай электр. Мен тек қана бұл жерде Мәскеуде шыққанын айтып жатырмын, бағана ташкенттікін бөлек айтып кеттік. Бұл күркіреу найзағай электр деген кітап шығады. Бұл негізінен мынау найзағайдың пайда болуы, аспандағы электрлік құбылыстар, соны түсіндіріп жазған, қазақ тұрмысына бейімдеп жазған алғашқы кітаптардың бірі болады. Және бұл кітаптың алғы сөзін Әлихан Бөкейханұлы Қырбаласы деген атпен жазады. Сонда Әлихан Бөкейханұлы атамыз не дейді деген кезде, бұдан бұрын орыс кітабын қазақша аударып келдік, енді бұл кітап, бұл да аударма негізі, бірақ екі үш кітаптың қосындысы, оның үстіне қазақ тұрмысына бейімдеп жазған. Сонда айтады, бұл кітап Халелдің жануары дейді, Халелдің жануары деген кітабы болған. Сосын Елдестің физикасы дейді, содан кейінгі қазақ ғылым бетіне шыққан кітаптардың бірі осы дейді. Сонымен бұл аударманың өте сәтті шыққанын Әлихан атамыз тағы да былай дейді. Енді біздің білімге, қаламға жүйрік жігіттер осы мағжанның жолына түссе, ел ағарту ісі сәт болады дейді. Былайша айтқанда сәтін салады, осыдан үйрену керек дейді. Енді бұдан басқа тағы да бір кітабы бар, осы жаратылыстану саласында аударған мағжан. Ол «Жаңбыр» дегеніміз не деп аталады? Кішкентай ғана кітап, 10 неше беттік. Сол кітапта жаңбырдың пайда болуы, бұлттардың қалыптасуы, су түйіршіктерінің, судың үш күйі барлығын сипаттап жазған болатын. Бұл енді жаңағы айтып жатқанымыздай осы оқулықтардың бір бөлігі. Енді мына жерде әдеби аудармаларына тоқталсақ, Мәскеуде жүргенде Мағжан әрине ол орыс әдебиетіменен етене таныс болды, бұрын да таныс екенін білеміз. Максим Горкийдің шығармаларын аударды, соның ішінде Сұңқар жыры мысалы ретінде, жаңағы жұртын сүйген жүрек, ана, темірді жұмсатқан ана, хан мен ұлы деген сияқты кітаптарын аударған болатын. Мысалы ретінде мынау Сұңқар жыры деген кітап Максим Горкийден аударған. Бұның барлығы, қайталап айтам, Мәскеуде Күншығыс баспасы деген баспадан шығып тұрған. Сосын төрт әңгіме деген бар, Ивановтан аударған. Бұл әңгіме 27 жылы тәржімаланып 5000 тиражбен шыққан екен. Және бұл кітап туралы журналдарда, газеттерде сын жазылған. Бұл кітап жақсы аударылған, немесе қазақ тұрмысына керекті мәліметтер, немесе жаңағындай терминдер қолданған деген сияқты, сол кезде кітаптарға сын беріліп отырған. Енді тағы бір аударма саласындағы тағы бір қыры ол кісінің педагогикалық басылымдар. Бағана оқулық дедік, ол бөлек, енді педагогикалық сала. Педагогикалық салада ол кісінің Ташкентте шыққан педагогикасын бөлек айттық, бастауыш мектеп деген ана тіл бөлек айттық. Енді Мәскеуде ол кісінің қандай педагогикалық басылымдар шықты дегенде, ересектерге сауатты болуына арналған «Сауатты бол» деген оқулығы 4-5 рет басылып шығады. Мына жерде 36.000 тиражды қойыптым. Кейбір тираждары бұның 100.000-ға дейін жеткен болатын. 4-5 рет қатарынан басылып таралған. Бұның барлығы Мәскеуде таралып, содан Қазақстанға жеткізіліп, жер-жерге таралған, әртүрлі облыстарға, аудандарға сол халықтың сауатын аштыру үшін, жетілдіру үшін деген сияқты. Енді тағы бір ол кісінің аударма саласы, ол коммунистік партия жарғылары туралы аударған, қаулылар туралы аударған бір еңбектері бар, бір топ еңбектері бар. Бұның ішінде айта кетеріміз, мынау Кеңес Республикалар Одағында мұғалімдердің бірінші томының қаулылар дегенді аударған екен деки. 25 жылы шыққан, бұл 1000 тиражбен таралған. Мәскеуде басылып, содан
тағылған. Сонымен бірге партия конференциясы не дейді деген жағында партияның жарғылары, қаулылары қазақшаға тәржімаланып шыққан. Мұнда Мағжан Бекенұлы деп көрсеткен. Енді тағы да бір қыры ол кісінің сол аудармашылығында шаруашылық тұрмысқа қатысты кітаптар. Мысал ретінде малды қалай бағу керек, егінмен айналысу керек па қазақ, немесе жаңағындай кооперативтер құру қазаққа тиімді ма тиімсіз бе, сол турадағы кітаптарды да аударған. Мысалы мынау бірінші кітабы мінекей қарыз серіктігі оның қара шаруаға пайдасы деген Конуковтан аударған 25-ші жылы аударған. Және де сала кетейік, бұл кітаптың да алғы сөзін Әлихан Бөкейхан қыр баласы деген атпен жазады. Мұнда ол кісі не дейді дегенде, ал қазақ оқып алып серікті жаса тіршілік қыл дейді. Былайша айтқанда қауымдасып тіршілік қыл, бір біріңе көмектес дейді. Ал екінші кітабы 25-ші қара шаруаның артельдері мен коммуналар деген кітап. Бұл да сол Конуковтан аударған. Бұнда да сол қазақ тұрмысына не қажет, мынау Еуропада бір сиырдан алатын өнімді қазақ 4-5 сиырдан алады, біз не үшін солардың деңгейіне жетпейміз, сиырды немесе малымызды асылдандырмаймыз, шығым көп, кірім аз бізде, керісінше болу керек деген сияқты пайдалы кеңестерді шаруаларға беріп отырады екен. Шаруа болғанда қазақ қоғамына, қазақ халқына өзінің тілінде жеткізіп отырған осындай бір пайдалы кітаптарды аударады. Одан кейінгі тағы бір аударма тобы ол кісінің тарихи кітаптарды аударған. Соның ішінде мысалы СССР деген не, ол қандай мемлекет, қалай қалыптасты, қалай құрылды, оның сипаты қандай деген аудармасы мына жерде тұр. Бұл жерде Жұмабаев деп көрсеткен, мінекей көріп отырсыздар. Сонымен бірге тиражда барлығы айқын көрініс тапқан екен. Мына жерде сол Мәскеуде аударылған кітаптардың тізімдігін мен жасап қойған. Бұл жерде 24 тұр, тағы да кейін бір екеуі қосылды. Сонда 30-ға жуық аудармасы сол Мәскеуден шықты деп айтуға болады. Және оны сала бойынша бөліп қарастыру, зерттеуге тұрарлық дүниелер деп айтамыз. Енді түйін сөз ретінде айтайық, бұл кітаптардың қазақ қоғамына немесе осы ағартушылық бағытқа тигізген әсер болды ма деген кезде, әрине болды дейміз. Бұл жерде Мәскеуде басылып таралсынса да, бұл кітаптар Қазақстанның кез келген жеріне Алтайдан Атырауға дейін таралып тұрды. Ең азы 1000 тиражбен, ең көп 36 мың. Ана бір кітабын көрдім, сауатты болды. Соңғы рет осы 4-ші басылымы өткенде кітапханадан, ол бір 100 мыңға дейін тиражбен шыққан екен, 4-ші басылымы сонымен. Енді бұл жерде бұлар кітаптардың барлығы қайда дегенде, бұл Мәскеуде емес, бұл Санкт-Петербургте емес, бұлардың бір-бір нұсқасы кем дегенде ұлттық кітапханада сақтаулы. Оны өзіміз көріп, қолмен ұстап, оқып, зерттеп жүрміз. Сол үшін мындай кейбір нәрселерді іздеп, онау Мәскеуге баруға немесе басқа жерге барудың қажеті жоқ. Өзіміздің Алматыдағы ұлттық кітапханада және архив қорларында осындай бір құнды нәрселеріміз сақталғанын еске салғым келеді. Енді бұл кітаптардың бізге тигізген әсері қандай болды деген кезде, ең бірінші тілі, жаңағыны айттық, аудармасы өте керемет, қазақ қоғамына, тұрмысына бейімделіп, жаңаша терминдер қолдану арқылы жаратылыстану саласындағы кітаптарды немесе сол ғылымдарды түсіндіруге тырысқан. Сосын жазу стилі, әрине Мағжанның жазу стилі бөлек, ол осы кейінгі аудармашыларға да үлгі болсын деп Әлихан Бөкейханның өзі бағана айтқанын көрсеттік. Сосын пайдалану аудиториясы, ол кісінің аудармаларын кімдер пайдаланды дегенде, ол кісінің аудармаларын жаңа көрдіңіздер, бастауыш мектеп ана тілін оқитын адамдан бастап ересектерге дейін сауат ашу кітаптары болды. Ересектерге дейін пайдаланды. Сонымен бірге шаруашылықпен айналысатын адамдар да, жаңағы мұғалімдер де, қарапайым шаруалар да барлығы пайдаланғанын білеміз. Былайша айтқанда пайдалану аудиториясы түгел, қоғам, қауым деп айтуға болады, жалпы жұрт деп айтуға болады. Енді таралым мен бағасын тағы да еске сала кетейік. Таралымы ең азы 1000-2000 данадан бастап,
30 мың 40 мың тиражға дейін басылған. Сосын бағасы ең кішкенесі жаңағы Жаңбыр деген не деген кітап 2 тиын. Сосын ең үлкені сауатты бол, ол тегін таратылған тағы бір кітабы бар 1 сом 20 тиын. Сол ғана қымбат, қалғандары сол орташа бағада шыққан. Енді сөзіміздің қорытындысын айтатын болсақ, сол мағжанның өз өлеңімен қорытынды айтқанымыз дұрыс. Ол кісі не дейді? Ол кісі не көрсем де алаш үшін көргенім, маған атақ ұлтым үшін өлгенім. Мен өлсем де алаш өлмес көркейер, істей берсін қолдарынан келген дейді. Енді кешегі алаш аманаты бүгінгі тәуелсіз Қазақстан, тәуелсіздігіміз тұғырлы, егемендігіміз ғұмырлы, алаш туы биіктей берсін, жасасын алаш деп шағын баяндамамызды аяқтаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Ай тамаша. Үлкен рахмет. Ал енді қымбатты қатысушылар, қонағымызға қоятын сұрақтарыңыз болса, Сұрақтарыңыз болса, лекция барысындағы ұсына берсеңіздер болады, микрофонды берсеңіздер болады, қосып. микрофон қосып. Абай, көп рахмет, жақсы мәліметтер алдық. Менде мынандай сұрақ, жалпы айтып жатырсыз, нақты бар ма мағжан атамыз осынша аудармасы бар, мұншасы сақталынған деген нақты мәлімет бар ма? Өзінің жеке өміріне байланысты қойып жатырсыз ба? Жоқ, жаңағы аудармалар туралы қойылып жатыр да, бұл жерде нақтылы осыншама аудармалары бар деген мәлімет бар ма дейді. Тек жаңағы Мәскеу жеріндегісі ғана емес, жалпылама Ташкенде болсын, басқа жерде болсын жасалған, басылып Енді шыққан. маған дейін қараған кісілер бар, ол кісінің өмірін қарады, шығармашылығын қарады, көбі ол кісінің ақындық тұрғысын қарап кетеді, немесе қайраткерлік тұрғысын қарап кетеді. Мен бұл жерде тек қана ол кісінің Мәскеудегі шығармашылығын қарадым. Осыдан 5 жыл бұрын, 125 жылдық кезінде қарағам. Сосын жаңа жалпыұлттық байқау болады, Алаштың жолын. Соған қатысып бірінші орын алғам осы проекті. Мен бұны ары қарай жетілдіру үстіндемін. 4-5 жыл болып қалды, одан да бұрын қарайтын. Сол үздіксіз толықтыру үстінде. Мүмкін тағы да бұның саны артатын шығар. Бірақ қазірдің өзінде жаңағыны ескертіп кеттім. Сол 30-ға жуық тек қана Мәскеудегі аудармалар. Одан сырт Ташкенттегі жаңа педагогика несі бар басылған. Бірінші Орынборда басылады, сосын Ташкентте басылады, 2 рет басылады. Сосын жаңа бастауыш мектептегі ана тілі оқулығы деген бар. Ташкентте басылған. Оны кейін қырғыздар аударып 25-ші жылы Мәскеуде басып шығарады. Ол қырғызшасында көрген, ол біздің Алматыда сақтаулы тұр. Кейін бір тағы бір бар біз дегенде оны таба алмай қалдым. Но бірақ бізде бар. Сонда жалпы жиып келгенде бұл кісінің жаңағы ұсақ аудармасы бар, эссе бар, жаңағы шаруашылыққа қатысы бар, басқасы бар. Сол 30-ға жуық деп айтуға болады. Енді одан асып кетпеуі мүмкін. Өйткені біз осы күнге дейін мағжанды біраз танып қалды жұрт. Бізден де бұрын қарағандар бар. Ол кісінің томдықтарын шығарды, бірінші, екінші, үшінші томдықтарын. Бірақ жаңағы мысал ретінде бір нәрсе айтайын. Педагогика оқулығының бірінші бетінде алғы сөз дегеннен кейін жаңағы сын жазылған. Былайша айтқанда сол кітап туралы Молдағали Жолдыбаев деген кісі жазған. Бірақ ол сол 90 жылдары мағжан томдығы шыққанда ол сөз кірмей қалыпты. Сосын мен оны алып жазып кішкене өзім алғы сөз қосып Егемен Қазақстан газетіне бердім. Сонда айтады, қазақ қоғамы мынандай қараңғылықта мына мағжанның кітабы мағжан Мұхаммед пайғамбар, Иса пайғамбар сияқты дейді. Мұхаммед емес, Иса пайғамбар сияқты дейді. Мына кітап сол қасиетті кітап сияқты, Інжіл сияқты деп нақты жазған да. Сонда шынын айтқанда ол кітаптың педагогиканың қазақ қоғамына қаншалықты қажет екенін сол Молдағали Жолдыбаев деген кісі жазып қалдырған. Ал ол кісі туралы енді қарап көрсеңіздер болады. Алғашқы қазақ педагогтарының бірі, жаңа мектеп деген журнал шығарған 25-ші жылы, ең бірінші педагогикалық журнал 25-ші жылы шығып, қазіргі Қазақстан мұғалімдері деген содан бастау алады. Ол туралы да бір мақалалар бар. Интернеттен қарасаңыздар, мен оны бір рет жазғам 4-5 жыл бұрын екен соны. Сонда менің ойымша сол қазір 30-ға дейінгі аудармалары бар жаңа кітаптар. Ал енді өлеңдерін, оны мен өлеңдерін зерттеген адам емес. Мен әдеби бағытта зерттеген адам емес. Мен тек қана ол кісінің осы шығармашылығы, соның ішінде Мәскеудегі шығармашылығын ғана қарап жүрген адам. Сондықтан да тақырыпты солай қойып
солай ой бөлісіп жатқам. Ал енді мына Бостандық Туы газеті болсын, басқа болсын, ол менің қосымша білетін тақырыбым, аудиториям болғандықтан сіздерге білсін, көрсін деп ұсынып отыр. Мысалы мынау жаңағы көріп тұрсаңыздар, сол Бостандық Туы газетінің алғашқы сандарындағы киіз үй пішіндес логотип болған. Ал кейін 20-30 сандардан кейін бұны жойып жіберген. Себебі не? Себебі сол Қазақ газетін қайталадың, бұл алашорданы аңсайды немесе бөлік кетуді ойлайды деген сияқты түсініктер қалыптаспас үшін, немесе жалпы кедергілер болған ғой, саяси сензура болады, анау болады, мынау болады. Сонда нақты жауап берейін, сол 30-ға жуық болу керек кітаптар. Кітап бүйінде енді былайша аудармалар көп қой, әңгіме анау мынау деген. Жақсы. Ал енді сізге дейінгі осы тақырыпты зерттеген біздің еліміздің азаматтары бар ма? Иә, мен жаңа ғана жауап беріп кеттім. Бар, орыс тілінде зерттейді көбінесе. Орыс тілді аудитория көп зерттейді. Сосын қазақ тілді аудиторияда бұл былайша ол кісінің тұлғалық деңгейін зерттейді. Тұлғалық деңгейін зерттегенде бұның шығармашылығы, соның ішінде Мәскеудегі шығармашылығы, ол бір бөлек болып қалады да, сосын көп ескерусіз қалады. Немесе бір 5-6 кітабының атын айтады, болды. Ал енді қайталап айтамын, бұл жерде 20 неше кітап тұр. Бұның кейбіреуі қазіргі қоғамға пайдасыз немесе қажетсіз аудармалар. Себебі не? Саяси аудармалар дегеніміз ол сол дәуірде керек болды. Ол мүмкін қажеттіліктен аударды, немесе тапсырмамен аударды, немесе жаңағындай баспада істеп жүргеннен кейін мынаны аудар дегеннен кейін аударуға тиісті болды. Ал бірақ ол қазір оның мәні жоқ ол кітаптардың. Бірақ біз аудармасы ретінде мағжан аударды деген кітап ретінде тізімдіктерге жазып қойсақ болады, болды. Ал енді бірақ қалғандарын екшеп алып қажеттілерін қазір де пайдаланса өте керемет болатын еді. Өйткені жаңағы электр найзағай деген еңбегі өте керемет еңбек. Оны қазіргі жаратылыстану саласында мұғалімдер пайдаланса болады, сол ғылыммен айналысып жүрген адамдар пайдаланса болады. Өйткені ол жерде терминдер бар, ол жерде сол қазақ тұрмысына бейімдеп жазған бөліктері бар деген сияқты. Мысал ретінде жазда жайлауда сол жіппенен найзағайды тартып алуға дейінгі нені көріністі ол сипаттайды, қазақи түсінікпен сипаттайды. Көрдіңіз бе? Сондай нәрселерді пайдалануға болады. Енді бәрі керекті деп мен айтпаймын. Аха, енді мынандай сұрақ. Жаңа өзіңіз айтып өткен, сіздің тізіміңізден көрсеткен 24 аударма кітап бар. Одан кейін жаңағы өзіңіз мөлшері 30 шақты болу керек дейсіз, иә? Сол енді 24 болсын, 30 болсын, жаңағы кейбірі осы Алматыдағы ұлттық жаңағы кітапханада жаңа бар деп жатырсыз. Солардың нешеуі осы қазақ жерінде бар жалпы сол аудармалардың? Не барысында толық жауап беріп кеткен, негізі қайталап айтайын, осыны мен айтып отырған тізімдіктегінің бәрін өзім көрген нәрсе, оқыған нәрсе, ұстаған нәрсе. Сондықтан да мен ол тізімдікке қостым. Ал өзім көрмеген нәрсені, ұстамаған нәрсені, біреу айтқан нәрсені мен тізімдікке қоса алмайды екенмін. Өйткені мен оны көрген жоқпын, ұстаған жоқпын, зерттеген жоқпын. Сонда бұлардың барлығы бізде бар, Алматыда бар, именно Алматыда бар. Жарайды, жақсы. Жақсы, тағы сұрақтарыңыз бар ма қатысушылар тарапынан? Абай, бұл енді сирек қор ғой. Осы сирек қор, осы кітаптардың андай репринтті дейміз, факсимилді басылымдары шығып жатыр ма, жоқ па, соны білсек. Иә, мынау педагогикалар ғой шықты ғой, ол неше рет шықты, осы 90-шы жылдары шықты, осы 2000 соңғысын мен көрдім, 2012 жылы ма шыққанын көргем. Сонда анау төрдегі ол орын мұғалімдердікі деп жазған, ал бірақ несін факсимилесіне қарасақ мұғалімдікі деп тұр да. Сонда сондай бір кемшіліктер болған. Енді оны кейінгі шығарғандар салыстырып қараса мүмкін жақсы бір кемшіліктер жойылып толық шығатын шығар деп ойлаймын. Бірақ мен енді бір екеуін қарап жаңағы кітап ретінде дайындап қойғанмын, жаңағы шаруашылық туралы, коммуна туралы. мысал ретінде Әлиханның үш жаңағы кітабына алғы сөз жазған Әлихан, жаңағы электр туралы жазғанына, коммуна туралы жазғанына, жаңағы шаруашылық туралы. Мен соларды жинақтап бір жүз неше беттік кітапша болған, бірақ енді биыл оны шығармадық. Оны жеке жеке кітап шығарамыз деп біздің айналамыздағы жаңағы институттағы жігіттер бөлек проекті бол, жоба бол. Сосын мен оны бәрін жинап шығаруға
жаңдай қалай айтуға болады, дұрыс болмады да, сосын жеке-жеке кітап болып шықсын деді. Жарайды деп сосын солай қойдық. Бұйырса оның бәрі, біз өзіміз айтып отырмыз ғой, бәрі керекті нәрсе деп айта алмаймыз. Тізімдік керек, бірақ ішінде ең керектілерін алып қазақ қоғамына, аудиториясына ұсыну, ол біздің алдағы жұмыс жоспарларымызда бар. Жақсы, тамаша. Ал енді қымбатты қатысушылар, басқа сұрақтарыңыз болмаса, осымен эфирімізді аяқтайық. Бүгінгі енді біздің Абай атындағы кітапхананың қасиетті қара шаңырақтың арнайы сұранысын жерге қалдырмай, алтын уақытыңызды бөліп бізге сұхбатқа, арнайы бейне дәріске шығып жатқан Абай мырза, өзіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Мынау енді алты алаштың баласының ертеңгі болашағы үшін ата бабаның жаңағы атқарған қызметін ұрпақтың санасына сіңіру үшін тастаған осынау мол мұраларын зерттеуде үлкен үлес қоса беріңіз деген тілектеміз, ниеттеміз. Көп рахмет. Жақсы, сіздерге де амандықта, саулықта жүздесейік. Келесі кездескенше аман болыңыздар. Алдағы уақытта осы эфирімізді біздің енді кітапханамыздың YouTube желісінен және сайтымыздан көре аласыздар, Алаш жобасы арқылы. Амандықта болайық. Баршаларыңызға үлкен алғыс білдіреміз.